Ақтөбеде өзен арнасын кеңейтеміз деп талдарды кескен мердігер компаниялар енді сот алдында жауап беріп жатыр. Үш компанияның үстінен қылмыстық іс қозғаған прокурорлар, тендер ұтқан мекемелер қызыл кітапқа енген ағаштарды жаппай отаған деп айыптап отыр. Бір қызығы, 6 миллиард теңгелік жобаны республика көлемінде мақұлдатып, мердігер компанияларға тапсырыс берген қалалық әкімдік сотқа жәбірленуші тарап ретінде қатысып жатыр. Ақтөбедегі 8 өзеннің арнасын тазарту жұмыстарын 4 мердігер компания бастаған болатын. Алайда бұл жобаны мақұлдамаған халық әу бастан ақ билікке қарсы шыққан еді. Кейін мердігер компаниялардың жұмысын тексерген прокурорлар өзен жағасындағы талдарды оңды-солды отаған мекемелерді анықтап, үстерінен қылмыстық іс қозғап, тіпті миллиондап айыппұл да салған болатын. Бүгін солардың бірі Берекелді жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің сотта қаралды. 17 қаңтардан бастап Бұтақ өзенін кеңейту жұмыстарын жүргізген. Алайда келісілген жобада ағаштарды кесу көрсетілмеген. Соған қарамастан басшылардың айтуымен талдарды заңсыз кескен. Оның ішінде сирек кездесетін қызыл кітапқа енген 37 күміс терек кесілген. Келтірілген шығын көлемі 332.593 теңге. Алайда Берекелді жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшысы прокурорлардың бұл тізбектеп берген айыбымен келіспейді. Сарағаш ауданында тұратын компания директоры мұндағы жасалған жұмыстардан да кесілген ағаштардан да хабарсызбын деп отыр. Сөзінше ол Ақтөбеге бүгін бірінші рет келіпті. Ағаш кескен жерде естіген жоқ, мен көрген жоқ. Берекелді сіздің компанияңыз ба? Компания, бірақ мен елде болдым да, ұяқта прорабтар болған. Көргенде болып тұрмын ба? Бүгінгі сот тез басталып, тез аяқталды. Себебі үстінен қылмыстық іс қозғалған мердігер мекеменің басшысы орыс тілін жетік білмейді. Сол үшін іс қағаздарын толық қазақшаға аудару үшін сот отырысы кейінге қалдырды. Ал Ақтөбедегі 8 өзеннің арнасын кеңейту үшін республикалық бюджеттен 6 миллиардтан астам ақша бөлінген болатын. Жанар Қожанова, Бағдат Баймурзин, Информбюро, Ақтөбе облысы.